Кеңес билігінің үкімі біздің ауылға да жетті. Жоғары жақ бар қазақ баласының бастауыш білім алуын міндеттейтін жарлық шығарды. Сөйтіп, 11 жасымда мен үлкен қазалыдағы мектеп табалдырығын аттадым. Бізнесеге асық бол, адам болам десеңіз, кілең өмір алдында оған қайға жесеңіз. Жәресің, Әмине. Отыра қой. Абай атамыз 1845 жылы Шыңғыстауда дүние келіпті. Мектеп үйден 2-3 шақырым қашық болса да, сабақтан қалмауға тырысатынмын. Мектепке бару маған қатты ұнады, әріпті таныдым. Жазуды үйрендім. Бұрын таңсық болған көп дүниемен таныстым. Және ең бастысы, мектепте мен ән айтуды жалғастырдым. Кім бұл? Келе ғой. Қорқпа, кел. Атың кім? Үрбейбі. Үрбейбі, ән айтасың ба? Үрбейбі, пианинаны бұрын көріп пен? Қане, сен тыңдап көрейік. Қандай ән айтқым келеді? Айта ғой. Көшкенде жыл қайда? Жаңа есімің кім дедің? Үрбейбі. Үрбейбі, саған ән айтуды кім үйретті? Әжем үйретті.
Даусын қандай әдемі. Маған қатты ұнады. Жетісіне дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері біздің үйірімемізге қатысасың ба? Келесің бе? Кәне, онда тағы көрейік. Тағы айтып көрейік. Дайынсың ба? Бастаймыз. Үйірме дейсің бе? Е, дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері. Сабақтан кейін барам, болама? Болмағанда, қызым. Сен ән айтқанды жақсы көресің ғой. Е, мен бүгін ән айттым. Оларға менің даусым ұнады. Оларды әнді күшті айтады екен. Жарайсың жаным. Ал, апаңның үйреткен әндерін оларға үйретесің бе? Е, кеттім, әжеме айтып келейін. Айда, күніміз. Әже, мен келдім. Ой, алтыным, келдің бе? Жарығым, сабағың қалай? Жақсы, мен бүгін мектепте ән айттым. Жамал апайға менің ән айтқаным өте қатты ұнады. Өте жақсы, өте дұрыс. Сен әнді өте тамаша айтасың. Ой, алтыным менің, бұлбұлым менің. Сен тіпті кішкентай кезіңде әнді тыңдай білдің. Сен ұйықтар алдында мен саған ылғи ән айтып беретінмін. Сонда сенің тілің әлі шықпаса да әнге ыңылдап қосылатынсың. Жамал апайың кім? Жамал апай ол пианинода ойнайды. Және мені мектепте өнер көрсетуге шақырды. Сіз келесіз бе? Әрине келем, құлыным. Басқа балалармен қосылып ән айтатын болам. Мен бар ғой тіпті сендердің ән айтқандарыңды естігім келіп кетті ғой. Әже, мен өскенде әнші болғым келеді. Әнші? Сен онсызда қалаған уақытыңда ән сала аласың ғой? Жоқ, мен басқа біреулердің алдында ән салғанын ұнатам. Өз-өзіме ән салғым келмейді, әже. Әрине, құлыным. Сен әнші бола аласың. Сен кім болғың келсе, соның бәрі сенің қолыңнан келеді. Алтыным сол. Ең бастысы, сен шынайылықтан айнама. Өзіңе адал бол. Ақиқаттың жаннан табыл. Жүрегіңе құлақ сал. Жақсы ма? Адал бол. Жарайды, әже. Ой, алтыным менің, жаным, бұлбұлым менің. Рбибі, бастаймыз ба? Қорықпа, сен өте талантты қызсың ғой. Жүр, бастаймыз ба? Көшкенде жыл қайда?
күндей әжемнің айтқаны келді. Ауыр күндер артта қалды. Мен көп уақытымды музыка үйірмесінде өткізетін болдым. Ән көршінім мұлайып, даусым да күшіе түсті. Мектебімнің атынан аудандақ, облыстық көркем өнерпаздар сайысына қатысып, жүлделі орындарды елендім. Қызылорда, Орынбор, Алматы сияқты үлкен шаһарлардың күйелі сахнасында өнер көрсеттім. Қызылорда педагогикалық институтына оқуға түскенде де ән айтуымды жалғастыра бердім. Әжем үнем айтатын, жаңа өмірім енді басталғандай көрінетін. Өз жолымды таптым деп ойладым. Бірақ бұл ұзақ жолдың басы ғана еді. Роза! Келмей тұрдым. Рахмет, жарайсың. Роза, ну Хан на тебя так посмотрел. Я ничего не видела. Менде байқамады. Роза, саған хат келді. Хат? Роза, біз сен онда сыртта күте тұрамыз, иә? Алда мені. Ең ауыр сынақтардың бірі күтіп тұрды. Әже,
Бибі, келдің бе? Мен сені күтіп жатырмын. Әже, саған не болды? Ауырып қалдың ба? Я, қызым, ауырып қалдым. Кәрлік жеңеді қой. Әже, олай демеш. Әлі ақ жазылып кетесің. Саған айтар көп жаңалығым бар. Мен жақында Орынборға барам, фестивальға. Мені институттан жіберіп жатыр. Егер өзімді жақсы көрсетсем, Москваға барам. Әже, естіп жатсың ба? Естіп жатырмын. Сенің жұлдызың жоғары. Сен соны ұмытпа. Әже, бәрі есімде. Өзгелерден озық екеніңді ұмытпа. Кім не десе, о десін. Сенің өнеріңе өзге түгілі жақындарыңның өзі кедергі болмау керек. Сен дара екеніңді үнемі жадыңда тұт. Сенің бойыңда үлкен қуат бар. Соны ұмытпа. Әже, әже, құштас баш. Әже, тай. Әже. Роза, қызым ау, жүре ғой. Әжең демалсын. Шығайық. Апа, бара беріңіздер. Мен әжемнің жанында болам. Қызым ау, сен алыс жолдан келдің. Жуынып, ауқаттанып алуың керек. Жүре ғой. Әжеңмен ертеңде сөйлесесің ғой. Бара ғой. Бара бер. Алыс жолдан келдің. Шаршадың. Әлі сөйлесеміз. Қорқпа. Менің саған айтар өсиетім бар. Бұлбұлым менің, алтыным, күнім менің. Дұрыс, Қызылорда үлкен қала, күннен күнге көркейіп жатыр. Бірақ оны аралайтын уақытым жоқ, күнде сабақта, оқуда. Өзің қалайсың, қалаға қашан келесің? Роза, мен қалаға бармаймын деп шештім. Осында ауылда қалам. Қалай бармайсың? Адырыс, сен оқуға түсем, қалаға барам деушен ғой. Е, басында солай ойлаушым. Қазір ол ойымнан айнып қалдым. Қазір ауылда жағдай қиын, Роза. Әжем сырқаттанып қалғаннан кейін ол апаларымызға қатты ауыр тиіп жүр. Оның үстіне мен кетіп қалатын болсам, онда жағдай тіптен қиындайды. Сондықтан да солардың қасында қолға ұстап болып қалам. Сонда не істемексің? Үйде болам. Тұралап қалған шаруашылықты қайта жаңғыртам. Әкеміз бар кезде қандай едік? Ол кезде екеумізді кішкентай ғана бала етіп қоясың деп. Ол әкеміз кеткеннен кейін дәулетіміз бірақ күнде ортайып қалды. Сол жұмыстың бәрін қайтадан басынан бастасам ба дейм. Үйленем, апаларымыздың жанында болам. Бәріміз бірдей оқуға міндетті емеспіз ғой. Сен оқысаң, бізге сол да жетіп жатыр.
Білмеймін, дұрыс. Осыған дейін өзімде солай өлеушем. Бірақ қазір заман басқа. Оқуда саған тек білімді ғана үйретпейт, көп дүниеге көзіңді ашады. Ол әрине қасиетті ғой. Бірақ білімде, өнерде барлығы қалада. Жаһан тез дамып келеді. Білесің бе, ол жерде жастарға көп мүмкіндік бар. Айтпақша, мен орыс тілін үйреніп алдым ғой. Қазір орыс әдебиетін орысша оқып жүрмін. Біздікіне қарағанда мүлдем басқаша. Сен үшін шынымен қуаныштымын, Роза. Сенің әлі талай биіктерді бағындыратыныңа сенем. Ал менің жолым басқа. Менің жолым міне осы ауылда. Қайтып келгеннен кейін жаңадан үй тұрғызам. Қайтып келгеннен кейін? Иә. Қайдан? Әскерге кетіп барам. Әскерге? Қашан барасың? Осы жақында. Отырас. Роза, оның несі дұрыс емес? Әскерге барам, борышымды өтейм. Сен ешқандай алаңдама. Кейін елге қайтып келем. Ау, отырас, сен Шоқанға әлі бармағансың ба? Маған айттым ғой. Я, апа, қазір. Кейін сөйлесем жарай ма? Жақсы. Әжемнің жанында ешкім жоқ па? Әжең ұйықтап жатыр. Отыра ғой, қызым. Әжеңмен ертең сөйлесерсің. Ал қазір бізбен бірге отыра тұр. Айтпақшы, менің жиенім Әбдірахман есің де ме? Бала кезіңде бір екі рет көргенсің. Жоқ. Сол Әбдірахман деймін де, қазір Ташкенде тұрады. Тігін фабрикада жұмыс істейді. Ол жерде жұмыс істейтіндерге тегін үй береді екен. Сен сол жаққа барарсың. Ташкентке ме? Иә, Әбдірахман көмектесем деп отыр. Менің оқуым ше? Қызым, сен бізді түсін. Оқуымның аяқталуына 2-ақ жыл қалды ғой. Содан кейін өзім де қалаға барып жұмысқа тұрайын деп едім. Сіздерге көмектесем. Роза, бізді түсінші. Сен оқуыңды жалғастыруыңды бізде қалап отырмыз. Саған өтініш білдірудің өзі бір түрлі ыңғайсыз екен. Бірақ ыдырыста кетіп барады. Саған айтты ма? Қызым, біз қазір қатты қиналып жүрміз. Егер сен жұмыс жасасаң, бізге де аз-маз көмек болар еді. 2 жылдан соң ыдырыс келеді ғой. Сол кезде оқуыңды жалғастырарсың. Қызым, өмір деген ол құр қиял, арман емес. Өмір ол үлкен жауапкершілік. Thank you.
Жел жалғарап бағалса, балдай едің үрей ай қыз кетеді руға, амал жоқ мойын бұрға. Барған жерде бел қалқан, бағың жансын нақау. Шығап шарық боп жаңатқан, таңдай едің үрей ай қыз кетеді руға, амал жоқ мойын бұрға. Қыз кетеді әттең руға, амал жоға қау. Әттең ай арман ай, ау арман ай, арман ай. Ташкент. Сосын. Сосын Ташкентке бардыңыз ба, мам? Иә. Ташкентке бардым. Адырыс әскерге кетті. Артынша майданға аттанды. Сол кеткеннен Ыдырыстан ешкім хабар ала алмады. Қаншама сұрастырдым, іздедім, бірақ таба алмадым. Әжем келді. Мен барайын. Бара ғой. Сәлем, қалың қалай. Уақытылы келдің, тамақ дайын. Балалар, қолдарын жуыңдар, тамақ дайын. Как вы, мам? Жақсы. Жұмысың қалай? Да, все хорошо. Спасибо. Мам, я сегодня целый день думал о том, что вы сказали мне утром. И... конечно же, я вас отвезу. Рахмет, балам. Мне нужно доделать кое-какие дела на работе, взять отпуск, ну и где-то через недели-две мы с вами поедем. Жақсы. Но... вы должны поправить свое здоровье. Договорились? Договорились. Мам, вы всю жизнь для меня были и есть несгибаемым авторитетом. Но я всегда вас слушался, но в этот раз вы должны послушать меня. Хорошо? Хорошо. Thank you.
Өзімді танымай тұрым. Ал, мам, сосын не болды? А? Ташкентті айтам. Ташкентке барғаннан кейін не болды? Ташкент. Өзбек сырының астанасына алғаш барғанда жүрек сынғаным рас. Ташкент. Ташкент сол кездің өзінде миллионға жуық халқы бар алып шахар еді. Алақандай ауылдан келген қызды шытып қойыма деп қорықтым. Бірақ олай болған жоқ. Өмірімді түбегейлі өзгерткен оқиғалар орын алды. Менің ең жылы естеліктерім сол қаламен байланысты. Сәлеметсіз бе? Алейкум ассалам. Мен Абдрахманды іздеп жүрмін. А? Абдрахман. Абдрахман? Кім ол Абдрахман? Ол осында тұра ма? Танымаймыз оны. Кім Абдрахман? Танымаймыз. Жарайды. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлемет бе? Розасың ба? Иә. Абдрахман, келді! А! Қазір, қазір. Роза, мен Абдрахман ағаңын. Абдрахман, адасып-адасып әрен таптым. Е, бұл қалада адасып кетір. Оп, оңай. Иә, Ташкент үлкен екен, әдемі қала. Өзің қалай жеттің? Мариям апам жақсы ма? Ел жұрт аман ба? Иә, апам жақсы.
ел жұрт дейсің бе? Кейінгі жылдар халыққа қиын болды ғой. Еңсемізді енді ғана көтеріп келеміз. Өзің де естіген шығарсың. Міне, менің де келгенім сол себептен. Иә, ертең фабрикаға барамыз. Саған жұмыс іздейміз. А, айтпақша, танысып қойыңдар. Бұл менің қарындасым Роза. Бұл менің жұбайым Лола. Қуаныштымын, мен де қуаныштымын. Жай сөйлейік, бала енді ұйықтап қалды. Біздің ұлымыз Мағжан ғой. Жарайды. Абдурахман, үйде су жоқ, барып келесің бе? Хоп, қазір. Сен бір мұрал ішке кіріп, дамыңды ала бер. Мен қазір келем. Жүктерді ішке қоямын. Ішке өтіңіздер. Тамақ та дайын болып қалды. Жарайды.